Ассалаумағалейкум, барша құссүйер қауым, қазақ елі, ютуб көрермендер! Қалдарыңыз қалай, баптарыңыз қалай? Мына жерде чеснокқа жер қазып қойдым осы жерден былайынан, және де мына жақта дәл сондай жер қазып қойдым. Көріп тұрған боларсыздар, мына жақтан бастап былай, осылай, міне, көрініп тұрған болар. Мына жақта қаздым, бірақ бұл тырмалаған жоқпын. Және тауықтарымды шығарып қойдым, қазір бұлар жайылып жүр. Дала суық, -1 шамамен. Сіздерге сол видео түсіріп жатырмын. Міне, әтешім буксовать етіп жүр, айналып таптағысы келіп. Енді бүгінгі болатын өзгерістерді айта кетейін деп едім. Бүгін жалпы мына жерде қазір тазартатын болам. Осының ішін бәрін шығарып, тазартып, бұйыртса, бүгін опилка алып келуіміз мүмкін. Опилка алып келеміз, осы жерді жақсылап тазартатын боламын. Сол, так, сосын мына жақ қораны тазартатын боламын. Қазір сол сіздерге кішігірім түсірілім жасап кетейін деп. Бізде қазір күз басталғаннан кейін жапырақтар түсіп жатыр. Жапырақтардың бәрін қазір жинау керек. Осыны мында жинайтын боламын. Сол тауықтарымды жайып қойдым, бәрі жақсы. Жалпы бүгін қазір түстен кейін видеолар шығатын болады. Сол енді осы, алматыда жүргенше аушақ жинайтын боламын.